«Ембімұнайгаз» акционерлік қоғамы Қазақстан мұнай кәсіпшілігінің негізін қалаушы. Компания жұмысының негізгі бағыттары келесідей: геологиялық барлау, мұнайгаз кен орындарын игеру, мұнай және газ өндіру, мұнай және газды дайындау. Бүгінде «Ембімұнайгаз» акционерлік қоғамы құрамында 6 филиал жеті. «Ембімұнайгаз» облыс орталығы тұрғындары мен компанияның өндірістік бөлімшелері орналасқан аудан халқы алдындағы өз әлеуметтік міндеттемелерін толықтай орындап келеді. Облыста компания қаржысына балабақшалар мен дене шынықтыру сауықтыру кешендері бой көтеріп, мәдениет үйлері мен сауықтыру орталықтары күрделі жөндеуден өтті. Жергілікті атқарушы билікпен қалыптасқан әлеуметтік әріптестік аясында «Ембімұнайгаз» акционерлік қоғамы Сабыр Қазыбаев атындағы нөмірі 1-ші облыстық мектеп-интернат тәрбиеленушілері, ата-ана қамқорлығынсыз қалған жетімдерге, балаларға арналған жазғы демалыс сауықтыру лагерлеріне жолдама алып берді. Ал тұрмысы төмен отбасылар мен мүгедектерге көмектесу, әртүрлі облыстық бірлестіктерге демеушілік ету, сондай-ақ халықаралық және республикалық форумдар мен конференцияларда мұнайгаз көрмелерін өткізуге және еліміздің халықаралық аренадағы беделін нығайтуға бағытталған басқа да шараларға қолдау білдіру мақсатында тұрақты түрде қаржы бөлініп келеді. «Ембімұнайгаз» қайырымдылық және демеушілік бағдарламасы. 2013 жылы компания 619 миллион теңгеден астам қаржыны демеушілік пен қайырымдылық шараларына жұмсады. 2014 жылы әлеуметтік бағдарламалар бойынша 190 миллион теңге қаражат бөлінді. Компания атаулы демеушілік көмек көрсеткен ұйымдардың бірі «Шағын ел қоғамдық бірлестігі». Бірлестік Атырау өңіріндегі аутизммен ауыратын және тірек қимыл қозғалысы бұзылған балалардың оңалту орталығын ашқан бірден бір ұйым. Компания осы бірлестіктің алғашқы демеушісі ретінде оның құрылуына, алғашқы қадамдарына һәм қалыптасуына бірден бір себепкер болып, ұйым есепшотына 8,13 миллион теңге қаражат аударды. Сөздің шынында керек, біздерге аяққа тұруымызға жаңағыдай көп деген жетістіктерге жетуінің ең біріншісі осы «Ембімұнайгаз» компаниясының көп көмегі тиді біздерге. Себебі біздер ең бірінші алғанда тіпті бастағанымызда төсенішімізде де болған жоқ, еш нәрсеміз болған жоқ. Сол бірінші кезінен бастап, төсенішімізден бастап балдарға жаңағыдай жорғалап жүруіне, аяғын тәй-тәй басып жүруге, сол оборудование барлығы осы «Ембімұнайгаз» компанияның қаржыландыруымен алынған келген нәрсе біздің орталығымызға, және де көптеген қаржыны біздер өзіміздің жаңағыдай біліміме, семинарларға, көптеген тренингтерге соларға жолдаған болатынбыз. Сол мезгілдегі оқығанымыздың жаңағыдай жемісін бүгінгі күнге дейін, осы таңға дейін біздер пайдаланып, соның жемісін әлі осы жемісінің арқасында көптеген балдарға себебіміз тиіп, көмегіміз тиіп жатырған сияқты. Біздер «Ембімұнайгаз» компаниясына жаңағыдай айтатын алғысымыз шексіз. Шынымен де қол ұшын бере көріп, біздің жағдайымызды түсіне біліп, біздің ісімізге сеніп, осындай жаңағыдай ниетімізге барлығына да осы сенім көрсетіп, қолұштарын беріп көмектескендеріне біздер әрқашанда да аузымыз толтырып айтып жүреміз. Қай жерде жүрсек те де енді рахметіміз, мыңда бір рахмет сол осындай істеген біздерге көрсеткен ниеттеріне. Компания Ұлы Отан соғысы ардагерлері мен тыл еңбеккерлеріне де қамқорлық көрсетуді дәстүрге айналдырған. 2015 жылдың басты оқиғасы жеңістің 70 жылдығына орай ұйымдастырылған шараларға акционерлік қоғам бюджетінен 1,16 миллион теңге қаражат бөлінді. Ембінептіл акционерлік қоғамы бізге үнемі тұрақты көмек көрсетіп келе жатыр. Мен осы жұмысты басқарғалы 5 жыл болды. Осы 5 жылдың ішінде жыл сайын бізге 1 миллион ақша аударып тұрды. Соның арқасында біз тіршілік жасап жатырмыз. Енді әсіресе соның ішінде ұлы жеңістің 70 жылдығына орасан зор көмек көрсетті. Демек біз үнемі осы мұнайшылардың, «Қазмұнайгаз» бар, «Ембімұнайгаз» бар, солардың осындай қамқорлығының арқасында өмір сүріп жатырмыз. Біз соған дән ризамыз. Демеушілік пен қайырымдылық компанияның әлеуметтік саясаттың негізгі бағыты болуымен қатар, компанияның қатардағы жұмысшыларының да басты қағидаты деуге негіз бар. Мұның айқын мысалы ретінде өткен жылдың мамыр айында орын алған жауын шашын салдарынан жапа шеккен қала тұрғындарына көмек қолын созған ұжым қызметкерлерінің әрекетін атап өтуге болады. Сол күндері негізінен ескі үйлерде тұратын жүздеген атыраулық
баспанасыз қалған еді. Қаламыздағы күйілердің суға кетуіне себеп болған 2015 жылдың мамыр айындағы нөсер жауынан кейін мен басқа да еріктілермен бірге табиғи апаттан зардап шеккен отбасыларды араладым. Содан соң Facebook әлеуметтік желісі арқылы жауын шашын салдарынан жапа шеккен отбасыларға көмек көрсету, әсіресе олардың үйлеріне жөндеу жұмыстарын жүргізу туралы Атырау қаласының жұртшылығына үндеу тастадым. Бұл бастамаға бірінші болып үн қатқан Ембі Мұнайгаз акционерлік қоғамының қызметкерлері болды. Олар ембі демеу қорына бір күндік жалақыларын аударды. Жиналған қаржыға 5 үй күрделі жөндеуден өткізілді. 18 миллион теңге. Бұл жауын шашыннан жапа шеккен отбасыларға көмек ретінде аударылған Ембі Мұнайгаз компаниясы қызметкерлерінің бір күндік жалақысы. Алайда бұл көмек сәл кейін орын алған еді. Ал демалыс күндеріне тап келген жаңбыр нөсерлеткен уақытта Ембі Мұнайгаздың жас мамандары зардап шеккендерге көмек көрсетіп, олардың мүліктерін сақтап қалу мақсатында өз еріктерімен жедел түрде әрекет етті. 2015 жылы мамыр айында Атырау қаласына қатты апатты жаңбыр болғаннан кейін біз Ембі Мұнайгаздың жастары болып біздің мекеменің ішінен қаржылай ақша жинап көмектесейік деп шыққанбыз. Сол күндері үйлері суға кеткен кісілерді 27-ші мектепке орналастырған. Солардың ішінде мектеп директорымен сөйлескеннен кейін сол кісі айтқан, Маяковский 25-те Құрманов қалым дейтін бір кісі бар, бірақ хабар жоқ сол кісіден деп. Сол кісіге көмек қолын созып келгенбіз. Келсек шарбағы суға кеткен үйі, шарбағы соған келіп жастармен водовоз жалдап шарбағынан суды алдыртып көмектескенбіз. 20 шақты машина су шығардық, соң қараңғы түскенге дейін басында болдық осы жерде. Содан соң біздің компанияның басшыларымен кездесіп, соларға ұсынысымызды бергенбіз. Осы кісіге үйі жарамай, үйі қатты суға кеткен, өзі бірінші рет, біз төртінші рет кетіп жатырған үйі суға. Содан кейін соған ұсыныс бердік, сол үй қайтадан жаңадан үй салып беруге көмектесуді. 10-шы май күні таңғы 4-те ұйықтап жатсам, көрші бала бар еді, сол шауып келді, ата суға кеттік деді. Не болды деп сыртқа шықсам, дізеден екен үйдің іші. Содан бот жоқ, үйде бір күн жатып қалдым. Келесі күні барып сол акиматқа бардық. Сонда бір қыз айтты, аға, мына үйден пайда бар ма, енді тұра аласың ба бұл жерге деді. Айналайын ау, мен енді 20 жыл тұрған жеріме тастап кете алмай отырмын. Сол күндері тілсіз жау Жұмағалиевтер шаңырағының да табалдырығын аттаған еді. Ал ол кезде Лидия мен Наурызбектің қызы Жанель дертті болатын. Жанельге ота жасауға қажетті қаражатты қалың қауым жұмыла жинады. 2014 жылдың қарашасында қызымыз Жанельге қажетті қаражаттың белгілі бір бөлік жиналды. Қалған жетпей тұрған бөлігі 1 200 000 теңгені Ембі Мұнайгаз акционерлік қоғамы жинап берді. Бүгінде Ембі Мұнайгаз қызметкерлерінің арқасында жасалған отадан соң түгелде айыққан Жанель мен оның отбасы күрделі жөндеуден өткен жап жаңа шаңырақ астында тұрып жатыр. Ота өте күрделі болды. Тірі донор бауырының бір бөлігін трансплантациялау керек еді. Мен өз қызыма донор болдым. Бауырымның 35% бердім. Операция сәтті өтті. Қазір ай сайын Мәскеуге тексеріске барып тұрамыз. Жанелдің өмірін сақтап қалуға көмектескен барша Атырау жұртшылығы мен Ембі Мұнайгаз компаниясының және басқа да компанияларға алғыс білдіреміз. Оған қоса тағы үш отбасы Ембі Мұнайгаз қызметкерлері көмегімен өз баспана жағдайларын жақсартып алды. Олар Геолог поселкесіндегі Сүлейменова Әйгерімнің, Көпбергенова Жұмагүлдің және Сапаров Ренаттың отбасы. Алдыңғы екі шаңырақта мүгедек балалар тәрбиеленіп жатса, үшінші шаңырақтың отағасы өндірісте алған жарақат салдарынан мүгедектер арбасына таңылған. Енді 2015-тің май айында қатты жауыннан мына жердің бәрі суға кетті. Мына ғана заборға шейін жетті, мына ғана асфальтқа дейін жетті. Мына жерде бір ескі үйіміз болды, шағын. 50 жыл болған үй ғой. Соның ішіне дізеден кіріп кетті ол су. Су көшеден мына жақта, мына жер біздің аласа болғандықтан, ана көше беттегі ана жақ подъем биік кішкене. Баяғыдан солай ол. Сол жақтағы судың бәрі мына жерге құйылып тұр ғой, сарқырама болып. Сол мына жердің бәрі потоп болып кетті. Қазіргі уақытта Ренаттың отбасы отағасының жарақат салдарынан салып бітіре алмаған. Алайда компания қызметкерлері арқасында құрылысын аяқтауға қол жеткізілген су жаңа баспанада тұрып жатыр. Ембі Мұнайгаздың барлық жұмысшыларына көп көп рахмет.
Таңдалып алынған 5 үй мүмкіндігі шектеулі балаларды тәрбиелеп отырған отбасылар мен туған-туысқан қамқорлығынсыз қалған жалғызбасты қариялардың үйі болатын. Жиналған әжептәуір қаржы аталған үйлерді күрделі жөндеуден өткізуге толықтай жетті. Бір үй толықтай қайтадан салынды. Екі құрылысы тоқтап қалған үй толықтай салынып иелеріне табысталды. Ол үйлердің бірі облыс жұртшылығы, қала берді еліміздің халқы танитын кішкентай Жанелдің үйі болатын. Бауыр циррозымен ауыратын Жанелге ота жасауға қажетті қаржыны бүкіл ел болып жинаған едік. Бұл бастамада да Ембімұнайгаз қызметкерлерінің үлесі қомақты болды. Олар ота жасауға қажетті соманың жартысын жинап берген еді. Бүгінде осы отбасылардың барлығы жылы да қолайлы баспаналарында тұрып жатыр. Осы үшін Атырау жұртшылығы атынан, сол отбасылар атынан Ембімұнайгаз акционерлік қоғамы қызметкерлеріне алғыс білдіреміз. Шіліңгір шілдеде де қақаған қаңтарда да айдалада сағаттап жұмыс істеп маңдай тер адал еңбекпен келген ақшаны танымайтын мүлдем бөтен біреуге бөліп беру оңай емес. Сол үшін де Ембімұнайгаз компаниясының ақ жүрек, кең пейіл, дархан көңіл қызметкерлеріне шын жүректен алғыс білдіреміз. Ұлт саулығы елдің өркендеуінің кепілі. Мұны Қазақстан мұнайының тұңғышы Ембімұнайгаз акционерлік қоғамында да анық сезінеді. Ембімұнайгаздың демеушілік көмек саясатындағы бағыттарының бірі кәсіби, әуесқой және балалар спортына қолдау көрсету. Ембімұнайгаз акционерлік қоғамы құрылған 2012 жылдан бастап компания қалалық, облыстық және республикалық маңыздағы спорттық ұйымдарға жыл сайын қаржылай қолдау көрсетіп келеді. Компания қолдауының арқасында спорттық жекпе-жек Атырауда қолжетімді әрі танымал спорт түріне айналып үлгерсе, атыраулық чемпиондар әлемдік деңгейдегі жарыстарда Қазақстан спортының даңқын асқақтатты. 2015 жылы Ембімұнайгаз компаниясының қолдауымен осы Атырау қаласында Атырау облыстық шығыс жекпе-жек спорттық ассоциациясы құрылды. Осы аз уақыт ішінде бұл ассоциацияға кірген дзюдо, тайквондо, самбо федерацияларының үлкен-үлкен білікті спортшылары дүниежүзінің гран-при сериясында Японияда, Турцияда, Германияда тағы да үлкен мемлекеттерге барып жүлделі орындармен қайтты. Осы үлкен ассоциацияның құруына көмектескен Ембімұнайгаз бірлестігіне және оның басшылығына біздің спортшы қауымнан бәрінен рахметімізді айтамыз. Ембімұнайгаз көмегінің арқасында соңғы 3 жыл ішінде Атырау облысындағы бокстың да даму қарқыны көңіл қуантарлық. Қазіргі уақытта бұл спортпен әуестенетіндер саны 1500-нан асып жығылады. Ембімұнайгаз акционерлік қоғамының 2013-2015 жылдар аралығындағы демеушілік қаржысына 75 бірінші разрядты боксшы, 40 спорт шеберлігіне үміткер, 7 спорт шебері дайындалды. Қажетті құралдармен толықтай жабдықталған 2 арнайы зал ашылды. 2 зал күрделі жөндеуден өтті. 7 ринг, 113 бокс қабы, 200 қолғап, боксеркалар, шлемдер және тағы да басқа қажетті жабдықтар алынды. Алайда компанияның басты жетістігі бұл спорт түрінің аудандарда дамуы. Бокстың ауылдық жерде дамып, танымалдылығы арту үшін барлық облыстық турнирлер аудан орталықтарында демалыс уақытында өткізіледі. Және бір айта кетерлігі, жарысқа қатысушылардың жүріп тұру, тамақтану шығындарының барлығын Ембімұнайгаз өтейді. Ембімұнайгаз компаниясының көмегімен 7 ауданнан дарынды балаларды алып осы Атырау қаласына осы жемчужина деген санаторийде жатқызып, солардың жатақханасы мен тамақтарын қаржылай көмектесіп, осы жерде жаттығуға барлық жағдайлар жасап жатыр. Осы Ембімұнайгаз компаниясына үлкен рахметімізді айтамыз. Одан басқа осы Атырау қаласында 3 халықаралық дәрежедегі жарыстар өтеді. Осы жылы бірінші рет Қазақстанда бірінші рет осы Ембімұнайгаз компаниясының арқасында десек болады. Қыздардың арасында бірінші рет Қазақстан бойынша халықаралық жарыс өтті. Оған бір 7 мемлекетке қатысты. Соны ішінде осы біздің Атыраудың қызы жаңа Назым Ишанова бірінші орын алды. Сол қызымыз қазір олимпиада ойындарына Құдай қаласа дайындалып жатыр. Осы 2015 жылы 4-ші жазғы Қазақстан спартакиадасы өтті. Қазақстан спартакиадасында 16 команданың ішінде, 14 облыс, 2 қаланың ішінде
Атырау қаласы тұңғыш рет қола үшінші орынға тіреді жаңағы. Тағы да сол біздің жаңағы дайындығымыздың жаңағы бұның бәрін оқу жаттығу жиындықтары бәрі осы ембімұнайгаз компаниясының қолдауымен Моңғолияға, Қытайға бардық, Өзбекстанға, Әзербайжанға дайындығымызға үлкен қосып жатқан жаңағы қаржылай көмектесіп жатқан осы ембімұнайгаз компаниясына алғысымызды айтамыз. Компаниядан тұрақты қолдау көріп келе жатқан тағы бір спорт түрі футбол. Бұл спорт түрінің ембімұнайгаз үшін орны бөлек. Бұл турнирдің өтуіне қолдау көрсеткен ембімұнайгаз акционерлік қоғамына ұйымдастырушылар атынан алғыс білдіреміз. Міне бүгінгі турнирге 8 команда қатысып отыр. Жетеуі Атырау облысының аудандарынан болса, 8-ші команда Маңғыстау облысынан келген. Бұл турнирден бөлек ембімұнайгаз компаниясының облыс футболының дамуына қосып келе жатқан үлесі зор. Осы ішінде компанияға, оның басшылығына, өңір футболының дамуына жүйелі түрде қолдау көрсетіп келе жатқаны үшін алғыс білдіргіміз келеді. Салауатты өмір салтын қалыптастыру компанияның негізгі қағидаттарының бірі. Компания қызметкерлерінің өздері де спортпен белсенді айналысады. Әуесқой және кәсіби спортты қолдап, оның Атырау облысында танымалдылығының артуына да үлкен себепкер болып келеді. 2012 жылы ембімұнайгаздың қолдауымен Атырау халқы 30-шы олимпиада ойындарының жеңімпаздары Серік Сәпиев, Илья Илин, Светлана Подобедова, Майя Манеза, Ақжүрек Таңатаровтармен кездесті. Олимпиадашылардың Атырау өңіріне аяқ басуы жергілікті жұртқа үлкен әсер етті десе де болады. Олардың көбі сол кездесуден кейін спорт зал табалдырығын даттады. Қиын-қыстау заманға қарамастан компания өз әлінше спортты қолдауды жалғастыра бермек. Дені сау және күшті ұлт қана барлық қиындықтарға төтеп бере алады. Біз сенеміз. Біз төтеп береміз.